Жан түршіктірер апатта болып, көз жұмған әріптесіміз журналист Дана Круглова таңғы рейске жаңа жылды Нұрсултанда атанасымен бірге қарсалу үшін отырған. Танымал журналист Информ бюро ақпараттық агенттігінің шығарушы редактор болып еңбек еткен Дана Круглова 1984 жылдың 8 сәуірінде дүниеге келген. Ол Букетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетін журналистика мамандығы бойынша тәмамдаған. Информ бюро .kz порталында 2016 жылдан бастап жұмыс істеген. Марқұмның Алматыда жұмыс бабы бойынша кездесулері болыпты. Жолда көп жүретін мамандардың бірі тілшілер, журналистер. Өзімнің басымнан да қанша сапарлар өтті. Бәріміз басымызды қатерге тігеміз. Мамандық сондай. Мен өзім Дананы жеке білген емеспін, таныған адамым емес. Бірақ сырттай өзімнің әріптес сіңілім ретінде жұмысына қанықпын. Өте бір болашағынан үміт күттірген, өте белсенді жас еді. Бастысы жас еді, берері көп еді. Және жаңа жыл қарсаңында, жаңа жылда ата-анаммен қарсалам деп, Алматыдан Нұрсұлтанға асығып келе жатқан екен. Қан жұтып ата-ана қалды. Жұмыс орны бос қалды. Дананың әрине арманы болған шығар. Әрине болашақта осындай болам деген діттеген мақсаты болған шығар. Әттең соған жетпей кеткеніне көңілін құлазиды, қайғырасың. Ал қазаққа танымал айтыскер ақын Аманжол Әлтаевта халықта есеңгіреткен қайғылы жағдайда мерт болғандардың тума туыстарына жалпы қазақ халқына қайғыра көңіл айтатынын жеткізді. Айтуынша, Алматы маңында болған апат авиация жүйесіндегі қауіпсіздік мәселесіне жіті назар аудару керек екенін тағы бір рет ашып берді дейді. Алматы Нұрсұлтан бағытындағы Бекейр авиакомпаниясына тиесілі әуе кемесінің апатқа ұшырауы барша Қазақстанды қабырғасын қайыстырып, елімізді елеңдетіп қойғаны ақиқат. Өзімде осы Бекейрдің әуе кемесімен талай мәрте ұштық, жасыратын жоқ. Енді бірінші кезекте осы әуе кемесіне билет алған кезеңде мүмкіндігінше Air Астанаға алуға тырысамыз. Өйткені әрбір Қазақстанның жүрегінде кеудесінде жолға шығар кезде Бек Эйр компаниясыменен SCAT компаниясына белгілі бір дәрежеде сенімсіздік бар. Оны жасыруға болмайды. Неге? Ол жаңағы осы компанияларға тиесілі әуе кемелерінің ескілігі, жаңағы қауіпсіздік қабілетінің төмендігі деген секілді. Енді біздің қоғам үшін ең маңызды құндылық ол адам ғой. Сондықтан адамның қауіпсіздігіне біздің мемлекет осы әуе жолындағы жолаушыларды тасымалдаумен айналысатын әрбір әуе компаниясы өте биік маңыз беріп қарау керек деп ойлаймын.